Облыстағы денсаулық сақтау саласындағы жұмыстар Нұр Отан партиясының қалалық филиалы жандағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы сәрекеттер жөндегі қоғамдық кеңесте талқыланды. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшысының орынбасары Светлана Есинаманованың айтуынша, басқармада халықтың арыз-шағымы мен өтініш-тілектерін тыңдау үшін барлық жағдай жасалған, сенім телефоны бар. Одан өзге әр жұма сайын басқарма басшысы тұрғындарды жеке қабылдайды. Жыл басынан бері сенім телефонына 600-ге жуық қоңырау түскен. Халыққа тегін медициналық көмектің кепілдендірілген көлемін түсіндірдік, медициналық қызметкерлердің қызметімен таныстырдық. Облыстағы барлық медициналық мекемелерде денсаулық сақтау саласына қатысты ақпараттар жетерлік, кез келген уақытта тұрғындар ала алады. Оған қоса тегін дәрі-дәрмектерді алу туралы да айтылады. Ал жемқорлық пен құқық бұзушылықтың алдын алуға қарсы жұмыстар жүйелі және тұрақты түрде жүргізіледі. Дегенмен шаһар басшысы Ілияс Испанов қалалық бөлім басшылары мен қоғамдық ұйым өкілдері қалалық мәслихат депутаттары қатысқан кеңейтілген отырыста мәселелерде көтерілді. Қойылған сауалдарға уақытылы жауап берілмейді, халықпен ашық байланыс жоқ. Сіздер ешқашан сұранысқа уақытылы жауап бермейсіздер. Одан кейін қоғаммен байланыс аз сіздерде. Біз мемлекеттік сатып алу бойынша комиссия құрамына енгізу туралы сұраныс жібергенбіз. Оны қанағаттандырмадыңыздар. Бізді комиссия мүшесі ретінде емес, сарапшы ретінде қатысуға ғана рұқсат бердіңіздер. Жұмыстарыңызды жұртқа көрсетіп жасаңыздар. Депутаттардың сынынан кейін құзырлы орган өкілдерде облыстық денсаулық сақтау басқармасы мамандарына рейтингтің төмендеуіне келіп соғатын істерді болдырмауды ескертті. Оғанда негіз бар. Үстіміздегі жылдың бірінші жарты жылында, қазіргі таңда Ақтөбе медициналық колледжінде бір қылмыстық істер келіп, тергелу үстінде. Жалпы енді басқа да заңбұзушылықтар бойынша енді жасалып жатқан жұмыстары бұл департаменттің өте көп. Жаңа арыздар, шағымдарды қарастыру мәселесі бойынша біз өз тарапымыздан айта кетерлік жағдай болса, бұл жерде біз үстіміздегі жылдың бірінші 90-ында рейтинг бойынша тексерістер өткіздік. Сол рейтингке біз біраз енді көңіл аударып, рекомендация берілді. Прокурорлардың айтуынша, шаһардағы екі медициналық мекеме құны 148 теңге тұратын анықтаманы 10 есе қымбатына сатқан. Асел Салимова, Әлімжан Молдабеков, Тәулік.